Қазақ тарихындағы күрделі тұлғалардың бірі, Кіші жүз ханы Әбілқайыр ханның туғанына 330 жыл. Бүгінге деген тарихи қоғамдық саяси қызметі, тарихи портреті талай рет талқыланып, сан қырынан зерттеліп келеді. Ұлы тұлғаның есімі халықаралық ғылыми конференцияда тағы бір мәрте талқыланды. 300'ің басын қосып жауға төтеп берген Аға хан Әбілқайыр тарихы 330 жылға жоқ мерзім бойы пікірталасын санына ұласып келеді. Әбілқайыр танушылардың тізімі де ұзын сонар. Бүгінгі жиынға хан моласында 30 жылдан астам уақыт зерттеу жүргізіп, Әбілқайыр ханның жерленгенін дәлелдеген тарих ғылымдарының докторы профессор Серік Әжіғали де қатысты. Это была очень сложная задача. Бұл күрделі тапсырмалардың бірі болды. Ұзақ уақыт зерттеу жүргіздік. Саяси, тарихи, ғылыми жұмыс болды. Сәйкесінше нәтижесі де қуантарлық деңгейде. Өз басым хан жерленген жерді таптық деп 95% айта аламын. Бұл бірқатар зерттеу жұмыстарымен дәлелденген. Осылайша Ақтөбе жері ұлы тұлға Әбілқайыр ханның мәңгілік мекеніне айналды. Сондықтан да ханның ерлігін, есімін ұлықтау мақсатында өтетін келелі жиындар Ақтөбе өңірінде ұйымдастырылып келеді. Әбілқайыр ханның тарихтағы ерекше орны ол қазақ мемлекеттілігін, қазақ қандығын сақтап қалудағы ерен еңбегін атап өтуге тиістіміз. Сонымен қатар оның ең басты дипломатиялық көрші елдермен байланысындағы рөлі ерекше. Сонымен қатар қазақ-орыс қатынасы, қазақ-жоңғар қатынасы, басқа да мемлекеттермен байланысы ол Әбілқайырмен тікелей байланысты. Әсіресе Орынбор мен орыс әкімшілігімен байланысты Әбілқайыр ханның рөлі айрықша. Конференцияға көршілдің зерттеушілері де арнайы келді. История Центральной Азии. Орта Азияның Қазақстанның тарихы ерекше қызықтырады. Өзім Мәскеуге келегелі зерттеу жүргізіп, әсіресе Әбілқайыр ханның қоғамдық саяси өміріне талдау жүргіздім. Қазақ тарихындағы аса бір күрделі кезеңде ел басқарған тұлға тек қазаққа ғана таныс тұлға емес, сондықтан қазақ тарихшыларынан бөлек өзге ел зерттеушілері де қызығушылық танытып отыр. Әбілқайыр хан қазақ үшін қадірлі тұлғалардың бірі. Ол қазақты жұтуға шақ қалған жоңғарды жеңуге болатын дәлелдеген алғашқы қолбасшы Бахадыр дейді қатысушылар. Осы қазақ жерінде мына жоңғарды жеңуге болады екен деген сенім пайда болған. Мына соның арқасында мына Ұланғайыр біздің кеңістігіміз мына бүгінгі ұрпаққа жетіп отыр. Енді ол Әбілқайыр жөнінде бүгін осы конференцияда көп айтылады. Оның анау Россия менен қарым-қатынаста болғанында сол қиын жағдайда қару-жарақ солардан экономиканы жақсарту жөнінде ғана сондай келіссөз жүргізген. Ресей империясының қол астындағы халықтармен мына қарым-қатынас жасағанда сол Ресейге ұсыныс жасады 1930 жылы мына қол астындағы халықтарды сол реттеңіз деген сияқты соның мағынасы толы болған. Енді атап айтқанда башқұрт халқының тағы басқа өйткені арасында да арасында келіспеушілік туған болды. Мұнда міне хат жолдаған Петербурға, оның түпкі мақсаты сол болса мемлекетті күшейту болатын, қазақ мемлекетін өзі. Бүгінде қаламыздың бас даңғылы хан есімімен аталады. Биіктігі 12 метрден асатын ескерткіші де сол көшеге қойылған. Төл теңгеде суреті бейнеленген қадірлі тұлға. Жерленген жерін анықтап кесене тұрғызды. Хан моласы қорымындағы зерттеулер әсіресе тәуелсіздік алғаннан кейін қайта жанданды. Әбілқайыр ханның өзі ғана емес, оның сүйікті жары, сенімді серігі Бопай ханымның есімі де ұлықталып келеді. Әбілқайыр ханның өмірлік жолын зерттегенде оның өмірлік жары атшысы Бопай ханымды да еске алып кетеміз. Бопай ханым деректерде есімінің қалуы Әбілқайыр ханның атын өшірмей ізін қолдап, қоғамдық маңызы бар мәселелерге араласуы болып отыр. Сондықтан да келген елшілер мен қаты жеткен көрші мемлекеттің билеушілері Бопайдың алғырлығы мен ақылын ерекше құрметтеген. Маңызды шара аясында Бопай ханымның жерленген жерінен алынған бір уыс топырағы хан бейітіне қойылмақ. Райгүлен Шубай, Душан Жасланов, Ақтөбе телеарнасы.